ботам, айналайын ботам, қандай күлте жотан, табандарын жалпақ, теріп жейсін жантақ, иіліп тұр мойнын, қанбайды екен ойнын, тостағандай көзін, әдемісін өзін. Балақайлар әні. Ардақтаймыз атаным, аялаймыз әженім, ата қандай ақылдым, әже қандай әдемім, ата ататай, ойнақтайдым ботатай, әжетай, шөпірлейді шөжетай. Әліпбиді біліңдер, онда жүйе қалып бар. Біздің қазақ тілінде 42 әріп бар. Әріпбидің басында А командир тұрады, басқалары қасында әріп сапын құрады.